Сәлеметсіздер ме білім алушылар, біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз отандық өнімді пайдалану орталық Қазақстан кенді аймақ деп аталады. Сабақтың жалпы мақсаты орталық Қазақстандағы өнеркәсіпті зерттеу, орталық Қазақстанда өндірілетін отандық өнімдерін жазу және қорытынды шығару болып табылады. Жалпы орталық Қазақстан кенді аймақ. Орталық Қазақстан минералды ресурстарға бай аймақтардың бірі. Онда көмір, темір кені, мыс, марганец, алтын, күміс, мұнай және тағы басқа пайдалы қазбалар кездеседі. Жер қойнауындағы көмірдің мол қоры Қарағанды көмір алабында орналасқан. Яғни ол 100% кокстелетін көмір де осында. Мыс кен орындары Балқаш маңы мен Жезқазғанда. Марганецтің 100% Атасу мен Жезді кен орындарында шоғырланған. Сонымен бірге мұнда сирек металдар да кездеседі екен. Вольфрам мен молибденнің негізгі кен орындары жоғары Қайрақты, Көктенкөл, солтүстік Қатпар, Қараоба және оңтүстік Жауырда орналасқан екен. Жалпы суретте көріп отырсыздар. Мына жерде міне көмір суреті беріліп отыр сіздерде. Бұл бізде пайдалы қазбаларға жатады. Сіздермен келесі тапсырмамды таныстырып өтсем, орталық Қазақстан республикамыздағы ірі индустриалды аудандардың бірі. Кен орындарының барланған қоры отын, электр қуаты, металлургия өнеркәсібін дамытуға мүмкіншілік береді. Ауданда ірі тау-кен металлургия кешені қалыптасқан. Мына суретте көріп отырсыздар, жалпы мемлекетіміздің маңызды көмір базасына Қарағанды тас көмір алабы жатады екен. Сонымен қатар республикада өндірілетін тас көмірдің 32% өндіріледі. Қара металлургия өнеркәсібінің дамуы Теміртау қаласындағы толық циклді комбинатқа байланысты. Бұнда комбинат жойынның 100%-ын болаттың 97%-ын шығарады екен. Бірінші тапсырмаға көшетін болсақ, дерек көздерден алынған мәтінді оқып, негізгі және қосымша ақпараттарды екі бағанға бөліп жазыңыз деген екен. Яғни біз сіздермен қазір тапсырма орындайтын боламыз. Негізгі ақпарат және қосымша ақпарат деп екіге бөліп. Бұл жерде сіздерге мәтін берілген. Яғни жалпы мәтін былай басталады: Теміртау облысқа бағынышты қала. Ол республикамыздың орта бөлігінде орналасқан. Бұрынғы Самарқанд кентінің базасында 1945 жылы 1 қазанда құрылған деп. Қазір толықтай мәтінді оқып аламыз. Оқып болғаннан кейін негізгі ақпарат жазасыздар да кейіннен қосымша ақпараттарды теріп жазатын боласыздар.
Электр қуат саласы. Бұл электр қуат саласында жылу электр станциялары негізгі рөл атқарады. Қарағанды, Майысы және Теміртау, Балқаш орталық ауданы кәсіпорындарын, сонымен бірге оңтүстік экономикалық ауданының кейбір кәсіпорындарына электр қуатымен қамтамасыз етеді екен. Машина жасау саласы. Қарағанды тау-кен жабдығы машина зауыты металлургия кәсіпорындарына арналған тау-кен шахта құрал жабдықтарын шығарады. Сондықтан да ауыр өнеркәсіп орталық Қазақстанда жетекші орынға ие. Ауыр өнеркәсіп салаларының кешенін толықтыру кәсіпорындарға жеңіл және тамақ өнеркәсібі жатады. Көлік түрлеріне келетін болсақ, негізгі рөлді темір жол атқарады екен. Суретте міне машина жасаудың үлгісі беріліп отыр. Жеңіл өнеркәсіп кәсіпорындары тігін, тоқыма, аяқ киім бұйымдары шығарады. Бұл жерде көріп отырсыздар, міне өнеркәсіп суреті беріліп отыр. Бұл жерде әртүрлі жаңағы бұйымдар шығарылып жасалады екен. Ауыл шаруашылығына тоқталатын болсақ, бұнда картоп, бидай, арпа, тары, күнбағыс және бау-бақша егіледі. Яғни ауылда жалпы көбінесе астық тұқымдастары егіледі екен. Ауыл шаруашылығына мысалы ірі қара, жылқы, қой, шошқа өсіріледі. Ауданның оңтүстігіндегі жерлер тек қана мал жайылымына жарамды. Әсіресе бұл жерде қой бағылады. Яғни қой ұсақ мал қатарына жатады екен. Попс формуласы қолданып таңдалған мәтіндер бойынша өз көзқарасыңызды дәлелдеп жазыңыз. Сіздер бұның алдында өткен тақырыптарда Попс формуласының рет-ретімен орналасу тәртібін білесіздер. Бұл жерде Попс формуласында өзі бірнеше тапсырмалары бар. Қазір сол тапсырмалар бойынша мәтіндерді орындайтын боласыздар. Бірінші сөйлемде сіздер менің ойымша, сіздің ойыңызша бағана жоғарыда аталған мәтін бойынша, сіздің ойынша осылай электр қуаты осылай болған жағдайда қалай болар еді деп өз ойларыңызды толықтырып жазатын боласыздар. Екінші сөйлем себебі мен оны былай түсіндіремін деп өзіңіз себебін, салдарын, дәлелін айтатын боласыз. Үшінші сөйлемде оны мен мына фактілермен, мысалдармен дәлелдеймін. Яғни міне бағанағыда осындай электр қуатында мен осындай пайдалы қазбаларда осындай мәтіндермен, мысалдармен дәлелдеп айта аламын деген нақты түйіндер жасай аласыздар. Жалпы соңғы сөйлем. Осыған байланысты мен мынадай қорытынды шешуге келдім деп өз ойларыңызды қорытынды жүйеге салатын боласыздар.
Жалпы сабақты қорытынды келетін болсақ, орталық Қазақстан кенге бай жер. Себебі көмір, темір кені, мыс, марганец, алтын, күміс, мұнай және тағы басқа пайдалы қазбалар көптеп кездеседі. Көмірдің арқасында отын, электр қуаты, металлургия өнеркәсібі жақсы дамыған. Машина жасаудаңда Қазақстан үшінші елеулі үлесі бар металлургия кәсіпорындарынан алған тау-кен, шахта құрал жабдықтарын шығарады. Жеңіл өнеркәсіптен тігін, тоқыма, аяқ киім бұйымдарын шығарады. Ауыл шаруашылығына келетін болсақ, мал ауыл шаруашылығы да, егін ауыл шаруашылығы да бар. Қой жайылымына орталық Қазақстан өте ыңғайлы жер. Бидай, арпа, тары, техникалық дақылдарын күнбағыс және бау-бақша мен картоп егіледі. Орталық Қазақстан өнімдері Қазақстан үшін маңызы зор. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар.